иә. Енді ары қарай сәлемдесу рәсімін жасап алайық. Қане барлығымыз орнымыздан тұрайық. Барлығымыз бір-бірімізге жүрек көрсету арқылы, жүрегіміздің жылулығын беру арқылы амандасайық. Қане бір-бірімізге жүрек көрсетейік. Бір-бірлерімізге көрсетеміз, бір-бірлерімізге. Жақсы балалар, отыра қойыңдар. Балалар, ендеше бір бейнебаянға көңіл бөлейік. 990 жылдың 25 қазанында қазақ халқы өз тағдырының жаңа парағын ашты. Сол күні тәуелсіз Қазақстанның іргетасы қаланды. Жоғарғы кеңес мемлекеттік егемендік туралы. Балалар, республикамыз Қазақстанның егемендігін, мемлекеттігін және тәуелсіздігіне ұмтылысын дәріптейтін маңызды